Оралдан ғаламтор арқылы тұрғындарды сан соқтырып, оңай олжа табатын алаяқтар көбейіп кетті. Олар банк қызметкерлерінің атын жамылады. Зардап шеккендер қатарында миллионнан айырылғандар да бар. Биыл 250-ден астам алаяқтық дерек анықталған. Бұл тек ресми тіркелген мәлімет қана. Онлайн отырып, опық жегізгендер оңайлықпен ұсталмай тұр. Тақырыпты аймақтағы тілшіміз сабақтайды. Оңай әрі жылдам ақша тап. Орал қаласының тұрғыны Тұрар әлеуметтік желеден осындай жарнама көріп, олармен байланысқа шықты. Егер кемінде 15 мың теңге жолдаса, қаржыны әпсәтте 400 мың теңгеге дейін көбейтіп алуға болатыны туралы хабарлама келген. Тұрар ойланбастан қолындағы бар ақшасын аударып жіберді. Ол дейтін 20 мың салды, 20 мың салғаннан кейін ол аз, сосын тағы 30 мың салды, 30 мың салдым. Ода тоже не шығып тұр, 30 шығып тұр, бірақ сізге тағы ақша салып өтті. Короче, 89 мың салдым. Бір сағаттың ішінде шығарып береміз деп ақшаны. И жоқ, олар жоқ болып кетті. Заявление жаздым полиция қызметкерлеріне. Осы күні кеше сентябрьде осы сол ақшамды кері қайтарып бердім. Қайтарып алдым. Осы полиция қызметкерлеріне рахмет айтқым келеді. Раскрыто 28 аналогичных фактов выступления. Осындай 28 алаяқтық дерек ашылды. 15 қылмыс бойынша шығын толықтай өтелді. Ал қалған істер бойынша әзірге күдіктілер ұсталды. Шығынды қайтару бағытында жұмыстар жүргізіліп жатыр. Қылмыстық кодекстің 190-шы бабы 2-ші бөлімі бойынша алаяқтар 2 жылға дейін бас бостандығынан айырылуы мүмкін. Компьютер тілін жетік білетін алаяқтар сан түрлі амалға барады. Олардың көпшілігі тұрғындарға қоңырау шалып, өздерін банк қызметкері ретінде таныстырады. Қой терісін жамылған қасқырлар жеке мәліметтерді біліп алған соң есеп шоттарды бұзып, қаражат Ежедневно у нас поступает сообщение. Тұрғындардан есепшоттағы қаржыланған туралы арыз жиі түседі. Алаяқтардың 90% қаржы құрылымының маман екенін айтып, сенімге кіріп алады. Кейбірі тұрғындарға хабарласып, есепшотқа әлдегімнің шабуыл жасап жатқанын жөнінде жалған ақпарат береді. Сөйтіп ақшаны басқа шотқа аударуға кеңес береді. Олар құйтырқы әрекетін осы сәтте жүзеге асырады. Жәбірленушілер арасында 15-18 миллион теңгесінен айырылып қалғандар бар. Жыл басталғалы Оралда 530 алаяқтық дерегі тіркелген. Олардың тең жартысы онлайн опық жегізгендер. Виртуалды ұрыларды құрықтау қиынға соғат. 170 қылмыс әлі күнге ашылмаған. Еркебасы Мадияр, Руслан Ғазезов, Қанат Махмұтов, Орал.